Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтенов Асар шағын ауданындағы номер 89-шы мектеп лицейіне барып, білім ұясының тыныс-тіршілігімен танысты. 2018 жылы білім ордасы республика көлемінде оқушылардың шахмат үйренуіне және оларға жасалған қолайлы жағдай бойынша үздік деп танылған болатын. Ал бүгінгі жұмысы қандай? Толығырақ бейне сюжеттен білейік. Қаладағы 89-шы мектеп лицейі 2011 жылы пайдалануға берілсе, 2012 жылдан бастап экологиялық бағытта білім беріп келеді. Қазіргі таңда мектепте 2223 оқушы мен 187 мұғалім бар. Білім мекемесі 2012 жылы балаларға шахмат үйретуді қолға алған. Мектеп ғимаратын аралаған қала әкімі шахмат үйірмесінің жұмысымен танысты. Ақпан айында шахматтан жарыс өтетіндігін хабарлап, 20 миллион теңге сыйақыдан құрғалмаңыздар деп құлақ қағыс етті. Жылғы жылы қала бойынша лига болады шахмат. Бәрімен жарысастар, ұтқан адам 20 миллион теңге. Мен өзі фондтан осы 1 ақпан күні бәріне жайлаймыз, ұтқан бала 20 миллион теңге алады. Шахматтан әлем чемпиона, еліміздің мақтанышы Жансая Әбдімәлік үйірме қатысушыларына шахматтан шеберлік сабағын өткізіп, болашақ чемпиондар тәрбиеленіп шығуына тілек білдірді. Сонымен қатар Мұрат Дүйсенбекұлы мектеп лицейдегі пирамида пішіндес жылыжайды аралап көрді. Жылыжайда жер шарының үш белдеуінде өсетін жеміс жидек, гүл мен ағаштарды жерсіндіріп, жетілдіріп отыр. Жаратылыстану зертханасы ретінде салынған жылыжайда қазір 800-ге жуық өсімдік түрі өседі. Бүгінде зертханада 100-ге жуық оқушы баламалы энергия бойынша ғылыми жұмыстарын жүргізуде. Бұл жерде жасалған 4 жоба республикалық байқауға жолдама алған. Апельсин жемісінің құрамында қант, лимон, қышқыл бар. Соның арқасында бұның құрамында энергия көзі пайда болған. Біз осыған эксперимент түрінде жүргіздік. Байқап қарасаңыз, бір апельсинде 1 және 2 вольтқа жететін электр энергия көзі пайда болады. Егер біз бұдан да көп энергия көзін алатын болсақ, периодтық жүйеде апельсиндерді орналасуымыз керек. Сол арқылы біз бір бөлмен жарығын жандыра алатындар энергия көзін алған. Айта кетейік, оқушыларды теориялық білім мен тәжірибені ұштастыра отырып, ғылымға баулу мақсатында қалада 13 мектепте типтік үлгідегі жылыжай орнатылған. Арайлым Әріппай, Жалғас Жаңаберген, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.